Күлімдеу. Сенің білетінің күй әуені кең даланы қалай сүреттейтіні. Әнді орындау барысында оның сипатын қалай жеткізуге болатыны. Сенің меңгеретінің әнің екпіні мен сипатын анықтау. Әннің құрылымын ажырату. Қандай көлікпен саяхаттаған дұрыс деп ойлайсың? Ұшақпен саяхаттауға болады. Пойызбен саяхаттаймыз. Машинамен де саяхаттауға болады. Ал кең байтақ далада қандай көлікпен саяхатқа шығу керек? Қазақ жерінің табиғатының сұлулығын тамашалау үшін жолға атпен шыққан дұрыс. Мұндай саяхат кез келген адам үшін есте қаларлық болады. Жылқы қазақ дәстүрінде ерекше орынға ие. Жылқы басқа үй жануарларына қарағанда жоғары бағаланған. Арыстан аң патшасы, жылқы мал патшасы. Ер қанаты ат деп халық мақалдарында айтылады. Қазақтар аттарын ұқыпты ұстап баптаған. Оларды дана жануар деп атаған. Қазақ даласында жылқылар киелі болып саналған. Кең байтақ даланың әдемілігін ұлы халық сазгері Құрманғазы Сағырбайұлы өзінің сарыарқа күйі арқылы жеткізген. Ол 60-тан аса күй шығарған. Халықта Құрманғазы Сағырбайұлын күй атасы деп атайды. Есіңе түсірші, алдыңғы сабақтарда сен Құрманғазының қандай күйін тыңдадың? Адай күйі. Сарыарқа күйін тыңда. Музыкалық аспаптың дыбысталуына назар аудар. Құрманғазы Сағырбайұлының ең танымал шығармаларының бірі. Бұл күйді тек Қазақстанда ғана емес, шет елде де танып, сүйсіне тыңдайды. Музыканың сипаты қандай? Күйдің әуені ашық, жарқын, жайдары, қарқынды сипатты жеткізеді.
Қалай ойлайсың, композитор күйін неге сарыарқа деп атады? Композитор өз күйінде жазық кең даланы бейнелеп, оны ашық алтын түстерге бояды. Жылдам екпіні аттың шабысын бейнелейді. Аттың шабысын музыка қалай жеткізеді? Ия, дұрыс, жылдам екпін арқылы жеткізеді. Сарыарқа күйінің әуенін қандай түстермен бейнелеуге болады? Дұрыс айтасың, сары, көгілдір, жасыл түстермен. Күйді тыңдап отырып, көгілдір аспан астындағы жазық даланың сары, жасыл шөптерді бейнелеуге болады. Қазақстандық суретші Есенғали Садырбаевтың «Көкпар» картинасында ұлттық көкпар ойыны бейнеленген. Аттар басқан көкшөптің шаңы көгілдір таулардан да биік көтеріліп тұр. Бұрынғы кезде халқымыз жылқы туралы аңыз шығарса, қай кезде де суретшілер жылқы жануарын өз суреттерінде бейнелеген. Ал ақындар өлең шығарып, композиторлар ән жазған. Бота Бесенованың «Тұлпарым» әнін тыңда. Ат шабысының ырғағынан мән бер. Әннің екінші шумағында ырғақты шапалақтап қайтала. Егер әннің ырғағы бір келкі болса, сенің қалай шапалақтауың керек, ойлан. Әуені кең даланы қалай суреттейтіні, әнді орындау барысында оның сипатын қалай жеткізуге болатыны. Сенің меңгергенің әннің екпіні мен сипатын анықтау, әннің құрылымын ажырату.